Ауқымды қаржы алымды жоба облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев өңірде бірқатар жобаларын жүзеге асыруға ниетті инвестормен кездесті. Жалпы 4,5 мың адамды жұмыспен қамтымақ болған Алтын Таға компаниясы нақты қандай ұсыныстармен келді? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Мы в рамках строительства каждой птицефабрики преследуем основные нормы СанПин Соединенных Штатов Америки, потому что мы считаем, что наши зооветеринарные нормы немножко устарели, санвитразрывы. Так, к примеру, мы преследуем нормы расположения птицефабрики более 20 километров друг от друга, площадки более 10 километров. Чтобы не было ни запаха, и вся инфекция уходила далеко. Ну, в смысле, не каждая фабрика была независима, имела свой независимый фонд. Алтынтаға компаниясының өкілдері жылына 110 мың тонна тауық етін өндіретін құс фабрикасын салуға ниетті. Эстониялық жоба бойынша 12 жерден фабрика салынады. Соның бірі әрі алғашқысы Наурыз Агро Кизет. Жетіген ауылында орналасқан кәсіпорын қыркүйек айының басында жұмыс бастамақ. Жылына 15 мың тонна ет өндіреді. Балапандарды өздері шығарып, құс етін нарыққа өздері бейімдейді. Онда жалпы 450 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Жетіген поселкісінде птица фабрикасы бар, жаңа арна деген жерде инкубаторы бар, жаңа дәуір деген жерде убойный цех бар ол жерде. Сол барлығы максимум қосылған кезде 450 адам жұмыс істейді. Ал компания бұған қоса Қарасай ауданындағы Жібек жолы станциясында темір бетон зауытын салмақ. Мұнда 300 түрден аса құрылыс материалдары шығарылады. 1200 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Әрі Еңбекші Қазақ ауданында да 25 гектар жерден карьер ашып, әр сағатына 550 тоннадан аса тас құмелейміз деп жоспарлаған. Аталмыш жобалардың барлық құны 110 миллиард теңгені құрайды. Осылайша компания жалпы 4,5 мың адамға тұрақты жұмыс орнын ашуға ниеттеніп отыр. Қазіргі таңда біз қарап жатырмыз. Еңбекші Қазақ районын қарадық. Сосын барып ана Жамбыл ауданына, Жамбыл районын қарап жатырмыз. Жайсан, Ақсеңгір, станция Ұзынағаш. Сол үш өңірді қазір нақты қарап отырмыз. Облыс әкімі қазір поручение берілді зам әкімдеріне. Енді Алла қаласа осы бір аптадан кейін тағы да жиналыс, сол кезде ары қарай не қыламыз. Жалпы үлкен көмектерді береміз деп айтып жатыр. Мен ойлаймын, бәрі дұрыс болады деп. Облыс әкімі ауқымды инвестиция ұсынып отырған компания жобасын заң шеңберінде қолдайтынын жеткізді. Десе де аталмыш өндіріс ошақтарын өңірдегі Кеген, Райымбек, Балқаш сияқты Шалғай аудандардан ашып, шеткері елді мекен тұрғындарына тұрақты жұмыс ұсынуға насихаттады. Қарастырайық, кейіннен бағана жер мәселесін сырт жақта ауылдарға сұратқан көрек, өздеріңіз бір арлап облыстың жағдайын білесіздер ғой, қарап жүріңіздер, бізге сол тиімдірек те ауылдарды дамыту. Бақанасқа салыңыздар, поэтому давайте соны пайдаланайық та бір тиімді шешім қабылдайық. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.